Көп рахмет, Айгүл. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Эфирде жаңа уақыт. Президент Қасым Жомарт Тоқаев, Кармет акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің төрағасы, Алур компаниялар тобының басшысы Андрей Лаврентьевті қабылдады. Кәсіпорын басшысы Қарметтің қазіргі жай-күй туралы есеп берді. Қалыпты жұмысқа көшу шаралары, сондай-ақ өндіріс көлемін ұлғайту, еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы баяндады. Мемлекет басшысы апаттық жағдайларда болдырмау үшін материалдық техникалық базаны барынша жаңғырту жұмыстарын жүргізу аса маңызды екендігін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев өңірдегі экология мәселесіне ерекше назар аударып, жабдықтарды газға көшіру туралы Теміртау қаласындағы экологиялық ахуалды сауықтыру үшін түбегейлі шаралар қабылдауға жет екендігін де айтты. Бұдан бөлек Андрей Лаврентьев Алур машина жасау кәсіпорны жұмысының нәтижесі мен даму жоспары туралы баяндады. Мемлекет басшысы Халықаралық аралды құтқару қоры атқарушы комитет төрағасының есебінде тыңдады. Асхат Оразбай Қазақстанның ұйымға төрағалығы кезінде атқаратын міндеттер жөнінде баяндады. Қасым Жомарт Тоқаев Халықаралық аралды құтқару қорының құрылтайшы мемлекеттері арасындағы ықпалдастықты күшейту қажет екендігін атап өтті. Соның ішінде Орталық Азиядағы су энергетика ресурстарын тиімді пайдалану, Арал теңізі бассейндегі су ресурстарын есептейтін бірыңғай автоматтандырылған жүйені енгізу мәселелеріне баса назар аудару керек екендігін айтты. Бүгін президент, мемлекет қайраткері, дипломат, түркі мемлекеттер ұйымы, ақсақалдар кеңесінің мүшесі Икрам Адырбековті де қабылдады. Кездесу барысында түркі мемлекеттер ұйымының 10 саммитінде ұсынылған түркі дәуірі бағдарламасының басты бағыттарын жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев түркі тілдес мемлекеттердің мәдени, рухани, тарихи, саяси, экономикалық салалардағы байланыстарын нығайту қажет екендігін айтты. Президент түркі мемлекеттер ұйымының ақсақалдар кеңесі бауырлас халықтардың өзара ықпалдастығын арттыруға елеулі үлес қосатынына сенім білдірді. Өткен түні Қазақстанның 5 облысы мен 3 қаласының тұрғындары жер сілкінісін сезді. Зілзаланың эпицентрі Алматыдан оңтүстік шығысқа қарай 264 шақырым жерде Қырғызстан мен Қытай шекарасында тіркелді. Жер дүмпуі әсіресе алматылықтарды әбігерге салды. Олардың арасында әріптесім Гүлзат Сахова да бар. Болған жайтты Алматыдағы тілшіміздің өзі дәл қазір айтып берсін. Қазір қалада зілзалаға байланысты қала әкімдігі мен төтенше жағдайлар департаменті мамандарынан құралған жедел штаб жұмыс істеп жатыр. Бұл штаб түнде шұғыл түрде құрылды. Төтенше жағдайға орай халықты жинайтын барлық пункт ашылып, тұрғындарды қабылдады. Сондай-ақ түнімен жұмыс істейтін дәмханалар мен супермаркеттерде қала тұрғындарын қабылдап, шай мен ыстық тамақ ұсынып қолдау көрсетті. Таңға жуық тұрғындардың барлығы дерлік үйлеріне қайта оралды. Халық жиналатын пункттердің барлығы сейсмикалық тұрақты ғимараттар. Бәріңіз білетіндей мектептердің барлығы түнгі мезгілде күзетіледі, арнайы күзетші отырады. Олар өздеріне жүктелген жұмыстарын тиісті деңгейде орындады. Жарты сағат ішінде жауапты қызметкерлер осы мектептерге келіп, халықты біртіндеп қабылдай бастады. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, түнде жер сілкінісі салдарынан зардап шеккен 67 адам медициналық көмекке жүгінген. Олардың ішінде 12 бала бар. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, барлығына тиісті медициналық көмек дер кезінде көрсетілді. Барлығы 13 науқас әртүрлі дене жарақаттарымен Алматы қалалық жедел шұғыл көмек көрсету ауруханасына медициналық көмекке жүгінді. Олардың ішінде 10 науқасқа медициналық көмек көрсетілгеннен кейін амбулаторлық емге жіберілді. 3 науқас ауруханаға жатқызылды. 3 науқастың ішінде 1 науқастың жағдайы өте ауыр, қазіргі таңда жансақтау бөлімінде ем алып жатыр. Ауырлығы алған дене жарақатының ауырлығына байланысты және көрсетілген жасалған хирургиялық отаның көлемі мен ауырлығына байланысты. Реанимация және анестезиология бөлімінде тиісті кешенді емнің барлығы жүргізіліп жатыр. Зілзала басталған кезде қала тұрғындарының көбісі өз үйлерінде болған. Солардың бірі студент Асаль Хашимова. Жатақханада тұратын Асаль басында не болғанын түсінбеген, бөлмедегі жиһаздардың қозғалғанын сезіп, бірден далаға жүгірген.
вообще, в принципе, ночью беспокойно было. Я, в принципе, да, кеше сабақ оқып, түн жарымға дейін отырып қалдым. Сағат 11-лерде құрбым телефон соқты. Онымен сөйлесіп отырған сәтте бөлмемдегі диван, орындықтар қозғала бастады. Люстралардың қимылынан жер сілкінсе екенін бірден түсіндім. Қорыққаным соншалық, телефонды тастай сала сыртқа қарай жүгірдім. Үйде жалғыз едім. Далаға шықсам, көршілердің барлығы жанталасып, далаға жүгіріп жатыр екен. Сейсмолог мамандар зілзала эпицентры жер бетіне әлде қайда жақын болғандықтан оның аумағы кен таралғанын айтады. Шекаралас Қытай мен Қырғызстанның географиялық жақындығын ескерсек, бұл шамамен 265 шақырым. Сондықтан сейсмикалық жағдайды еліміздің басқа да өңірлері сезген. Атап өткендей, көршілдерде 100-ден астам афтершок тіркелсе, алматылықтар жер дүмпуінің бірнеше рет қайталанғанын сезді. Тобалжу, абыржу, оңар арты үрейленіп алып кеп соғат деген болса, бұл әрине біздің сілкініске қауіпті аймақтарда тұратын елдердің әлі өзінің сол сілкініс сауаттылығының аздығын көрсетеді. Әрине түсінікті, мынандай сілкініс кезінде адам баласы өзін жан сақтау үшін әртүрлі жағдайға барады. Бірақ та сол информация өткенде де ақпарат қолдарын ақпараттарды мәліметтерін қолданған кезде қай жақтан келетінін нақты назар аудару керек. Сол сілкініс бола салысымен тиісті мекемелер өздерінің жаңағы сұхбаттарында бұл сілкіністі қауіп төндірмейтінін айтты. Бұл сілкініс жаңағы шет елде болғандықтан олардың жаңағы жаңғыры ғана жетті. Полиция департамент Алматы қаласында тонау фактілері тіркелмегенін хабарлады. Қаланың полиция бөлімшелері қазір күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Алматы полициясы сондай-ақ жалған хабарламалардың авторларын іздестіруді қолға алды. Жедел басқару орталығының 102 қызметі штатты жұмыс істейді. Қоңыраулар саны көбейген жоқ. Сонымен қатар азаматтардың мүлкінің сақталуын қамтамасыз ету және қылмыстардың алдын алу бойынша профилактикалық іс-шаралар жүргізілді. Соның нәтижесінде тонау және ұрлық деректері тіркелмеді. Түнде қоғамда және әлеуметтік желілерде негізсіз дүрбелең мен үрей тудырған жалған ақпарат тарады. Бүгінгі күнде Алматы полиция департаментінің жедел қызметкерлері жалған ақпараттардың авторларын анықтап, жауапкершілікке тарту жұмыстарын жүргізілуде. Алматы қаласының төтенше жағдайлар департаменті жер сілкінісі кезіндегі іс-қимыл тәртібін еске салып, халықты сабырға шақыруда. Сейсмология институты алдағы күндері Алматыда жер сілкінісі болмайды деп отыр. Сейсмолог мамандардың айтуынша, байбаламға салынуға ешқандай себеп жоқ. Төтенше жағдайлар қайталана қалса, қалада 13 мың маманнан және 4 мыңға жуық техникадан тұратын арнайы топ жұмыс істейтін болады. Сонымен қатар басқа аймақтардан келетін 3 эшелон құрылып, онда 50 мыңнан астам адам және 10 мың бірлік техника жұмылдырылады. Гүлзат Сахова, Ерік Керімқұлов, Жібек жолы, Алматы. Алматыда зілзала болған кезде халық жиналатын арнай 384 пункт бар. Өткен түнде олардың барлығы 1,5 сағат ішінде ашылып, 11 мың адамды қабылдаған. Оның 3,5 мыңы бала. Бұл пункттер 229 мектеп пен 115 балабақшаның ғимаратында орналасқан. Олардың барлығы сейсмикалық тұрақты. Тарқатып айтсақ, Алатау ауданында 51, Алмалы ауданында 71, Әуезов ауданында 62, Бостандық ауданында 68, Медеу ауданында 45, Наурызбай ауданында 18, Түрксіп ауданында 38, Жетісу ауданында 31 орталық бар. Жинал пункттері туралы толық ақпаратпен орналасу мекен жайы Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің сайтында көрсетілген. Сондай-ақ жедел желі қызметі де жұмыс істеп тұр. Алматыдағы ахуал бүгінгі үкімет отырысында күн тәртібінен тыс қаралды. Премьер-министр сейсмикалық қауіп бар аймақтардағы азаматтық қорғаныс қызметтерінің жұмысын күшейтілген режимге көшіруді тапсырды. Сондай-ақ енді өңірлерде оқу-жаттығулар жиі өткізіледі. Ал сейсмология ғылымын дамытуға қомақты қаражат бөлінеді. Әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Апат айтып келмейді, бірақ сақтықта қорлық жоқ. Алматыда болған жер сілкінісінен кейін үкімет қауіпсіздік шараларына қамдана бастады. Алдымен тиісті қызметтердің жер сілкінісі кезіндегі жұмыс жоспарына түзету енгізілмек. Тәуекел бар өңірлерде оқу жаттығу енді жиі өткізіледі. Себебі төтенше жағдай кезінде құтқару құрылымдары мен әкімдіктердің әрекеті көңіл көншітпеді, дейді премьер-министр. Люди без своевременной информации четких. Адамдар уақытылы ақпараттандыру мен айқын әрекет болмағандықтан байбаламға бой алдырды. Олар екінші, үшінші қабаттан секіріп, ойсыз әрекеттерге барды. Бұл құлақтандыру жүйесі дер кезінде іске қосылмағанын, халыққа барынша ерте ескерту таратып, хабарландыру керек болғанын көрсетеді.
Сейсмикалық болжау комиссиясының дерегінше, Алматы қаласының аумағында қатты және жойқын жер сілкінісі күтілмейді. Осыған байланысты төтенше жағдайлар министрі тұрғындардың дүрбеленге түспеуін және тек ресми дерек көздеріне сенуге шақырды. В настоящее время в регионах проводится... Қазір өңірлерде ғимараттар мен құрылыстардың, оның ішінде қорғаныш гидротехникалық объектілерінің ықтимал бұзылуына комиссиялық тексеру жүргізілуде. Төтенше жағдай департаменті азаматтардың барлық хабарламаларын тіркеп, дереу шығуды жүзеге асыруда. Сонымен қатар халық арасында жер сілкінісі кезіндегі іс-әрекеттер бойынша кең үгіт түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Алматыдан бөлек жер сілкінісі Шымкент қаласында 2, Жамбыл облысында 3 және Жетісу облысында 4 балға дейін барған. Ал Астанада сезілу себебін ғылым және жоғары білім министрі қуатты жерасты дүмпулері оңтүстіктен солтүстікке бағытталғанымен түсіндірді. Алайда елордалықтарға алаңдауға еш негіз жоқ. Сонымен қатар министр мегаполисте студенттердің зардап шекпегенін айтты. Дегенмен Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің жатақханаларының қабырғаларына аз кем жарықшақ түскен. В Алматы у нас на сегодняшний день обучается студент. Алматыда қазір 35 университетте 198 мың студент оқып жатыр. Біз бірден әрекет еттік. Алғашқы тербелістер туралы ақпарат болған кезде бүкіл студенттер қауіпсіз жерге көшірілді. Ректорларға, проректорларға, студенттік ұйымдардың басшыларына алғыс айтқым келеді. Зардап шеккендер жоқ. Үкімет сейсмология ғылымын дамытуға ден қоямыз деп отыр. Сейсмология институтына алдағы уақытта 5 миллиард теңгеге дейін бөлінбек. Қаражат институттың кадрлық әлеуетін күшейтуге және инфрақұрылымдарға бағытталады. Асылбек Тойбек, Жұлдызбек Ермұханов, Жібек Жолы. Жер сілкінісі туралы елді дүрліктірген жалған ақпаратты әлеуметтік желде есті. Әзіресе қираған ғимараттар мен жойқын зілзала қайталанады деген қауесет қаптап кетті. Бірақ бұл шындыққа жанаспайды, әрі заңға қайшы. Әріптесіміз жалған ақпарат таратқандар қандай жаза арқалайтынын айтып берсін. Таралған ақпарат әр түрлі, солардың бірінде Әл-Фараби даңғылындағы құлаған екі көпқабатты үй мен студенттік жатақханалардың қирағаны туралы айтылған. В верхней части города, по всему городу объявили чрезвычайное положение. Две этажки упало в районе Аль-Фараби. Имейте в виду, ночью еще будет трясти, до 13 баллов обещают. Сондаяқ, үрей туғызған аудиохабарламан да түр-түрі әлеуметтік желізе лезде тарап кеткен. Тіпті жиналу пункттері жабық тұр деген ақпаратта шығыпты. Ложная информация, мы уже порядка... Әлеуметтік желілерде жалған ақпарат тарап кеткен соң, біз 15-20 минут ішінде нақты сараланған ақпарат бердік. Яғни жұрт түсініксіз хабарламаларға сенбеу үшін адамдарды тыныштандыруға шақырдық. Барлық жерде Алматы қаласының тұрғындары үшін қабылдау бекеттері белсенді жұмыс істеді. Ол пункттердің жабық тұрғаны және адам қабылдамайтын туралы ақпараттың қайдан шыққанын білмеймін. Мамандар мұндай жалған ақпарат тарататын вирустық фейктер ошағын анықта өте қиын екен айтып отыр. Біз қазірдің өзінде вирустық видеолардың өте көп таралғанына тап болдық. Әрине, ол не үшін? Қайдан шыққан видеолар деген сұрақ көбін мазалайды. Өкінші көрай, бізде бұл сұраққа ешқашан жауап жоқ, өйткені бұл адам психологиясымен тікелей байланысты. Мұндай жағдайларда адамдар өздері көрген білген ақпаратқа сенгісі келіп тез қабылдайды. Яғни, фейк ақпараттың әдетте қару сияқты адам санасын бірден улайтын қасиеті бар. Зілзала кезінде адам психологиялық тұрғыдан эмоционалдық күй кешеді. Мұны психолог мамандар айтып отыр. Бұл қалыпты жағдай дейді. Жан жақтан келіп жатқан ақпарат бойын үрей билеген жанға кері әсерін тигізеді. Сондықтан алдымен сабыр танытқан абзал. Адамдар әр түрлі болып келеді, соның ішінде ақпаратты қорққаннан тарататындар да кездеседі. Мүмкін олар осылайша көптеген адамдарды қандай да бір қиындықтардан құтқарамын деп ойлайды. Сондай қорқынышты басқара алатын адамдар бар, яғни олар үшін қызықты болуы мүмкін. Белгілі бір эмоцияларға беріліп, тіпті осы эмоциялардан ләззат алуы мүмкін. Мамандар тұрғындарды фейктің жетегінде кетпей, құзырлы органдар таратқан ресми ақпарат көздеріне ғана сенуге шақырып отыр. Ал жалған ақпарат таратсаңыз, заң тарапынан жаза күтіп тұрғанын қаперде ұстағаны жөн. Гүлзат Сахова, Ерік Керімқұлов, Жібек Жолы, Алматы.
Осындай қауіп-қатерде күшті құрылымдардың, құзырлы органдардың жедел әрі жеже ақпарат беруі өте маңызды. Әйтпесе қауесет қаулап, халықтың үрейін күшейтіп, жағдайда ушықтыра түсет. Осы тұста сейсмологтар не дейді? Қымбатты көрермен, дәл қазір техника ғылымдарының докторы, жаратылыстану ғылымдары академиясының академигі профессор Таңатхан Абақанов бізбен бірге дәл қазір тікелей байланысқа қосылып отыр. Таңатхан Досқараұлы, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Ұзақ жылдар бойы сіз сейсмология институтын басқардыңыз. Түндегі зілзаланы қалай ойлайсыз? Алдын ала болжау мүмкін болмады ма? Ол басқа мемлекеттегі болған зілзала. Біріншіден. Екіншіден, алдын ала болжайтын дүние жүзінде әлі білімі, ғылыми, техникалық ешқандай құзыр жоқ. Сол себептен алдын ала бәлен сағатта, бәлен минутте, бәлен жерде болады деу қазіргі кезде өте қиын. Таңатхан Досқараұлы, сіздің зерттеулеріңіз бойынша Алматыда қуатты жер сілкінісі болу мүмкін бе? Халықтың даурығы орынды ма? Мәселен, сіздің әріптесіңіз Досым Сүлейф өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында түнде үрейге бой алдыруға негіз жоқ деп жазды, яғни алматылықтарды сабырға шақырды. Ардагер маман ретінде бұған қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Сіз қараңыз, далада 14 градус аяз. Қаланың барлығы балаларын, кішкентай жас балаларын көрпеге орап далаға шығып кетті. Енді бұл жер сілкіністің ошағы Алматыдан 200 километр оңтүстікке қарай. Қырғызстан менен Қытайдың шекарасында. Алыстағы жер сілкіністің дүмпуі бізге 5 балдық күшпенен келді. Сол себептен бұл бірінші дүмпу, қалған дүмпулер одан баяу болуға тиісті. Ол не табиғаттың заңы. Соны пайдалана отырып, мен халықтың барлығы ауру болып, ертең больницаға түсіп қалмау үшін министрменен хабарласып, министрге айттым, осы жағдайда бұндай ақпарат беруге болмайды. Халықты түрліктірмеңіздер, үйден шығармаңыздер, үйткені бұдан үлкен жер сілкініс бұ жолы болмайды. Үйткені күллік халық далаға кезіп кетті. Ондай түрліктіруге болмайды. Үйткені ол жер сілкіністің заңдылығын білу керек. Қазір тағайындалған жағдай бойынша магнитудасы 7.2 болып шықты. Ал енді Алматыда 5 балл, эпицентрінде 8-9 балл болу керек дедім. Үйткені жаңағы заңдылық бойынша сондай болады. Таңатхан Досқараұлы, Алматыда қазір кезде 843 электр дабыл жүйесі бар екен. Бірақ ол 5.5 балдық, жаңа өзіңіз айтқандай 7-ден астам балдық жер сілкінісі кезінде ғана дабылға ағатын көрінеді. Соның сезімталдығын күшейтуге болмай ма? Жалпы зерттеу жабдықтары қаншалықты жаңа қазір кезде? Ол жабдықтары неше түрлі толып жатқан жабдықтары бар, мемлекеттер бар. Біздің күллік Қазақстан бойынша барлық сейсмостанцияны, жекеменшік сейсмостанцияны, кен орындары, мұнай орындары дағы және үкіметтің мемлекеттік сейсмостанциясын қарағанда 200-ге жетпейді. Мына отырған Қытайда 4000-ға жақын. Жапонияда 8000-нің сыртында. Иранның өзінде 2000-нің сыртында. Олардың өзі әлі әрекет жасауға құзырлары жоқ болып отыр. Сол себептен халықтың бәрін дүрліктіре бермей осындай 5 балдық жаңағы кезде дабылға ғатын қоңырау қалғаны дұрыс деймін. 5.5 балдық. Түсінікті. Таңатхан Досқараұлы, көп рахмет сізге, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Құрметті көрермен, бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан техника ғылымдарының докторы, жаратылыстану ғылымдары академиясының академигі профессор Таңатхан Абақанов болатын.
Я апат айтып келмейді, оған өткен түні тағы да көз жеткіздік. Дегенмен, сақтансаң сақтай деген бірау сөзді де естен шығармаған жөн. Түнде үреге бой алдырған алматылықтардың далаға құжат, құнды заттарда былай қойғанда кемсіз атып шыққанын көрдік. Тіпті ақ қар көкмізді жалаң аяқ тұрған тұрғындарды да байқадық. Осыған орай төтенше жағдайлар министрлігі дабыл чемоданын әзірлеп қоюға шақырады. Жиынтықта құжаттар, ақша, алғашқы медициналық жинақ, бірнеше күндік тамақ, таза су, гигиеналық құралдар бар. Жылы киімді де ұмытпаған жөн. Бұдан басқа сіріңке, телефон қуаттағыш, ысқырық сияқты керек жарақта артық етпейді. Түркістанда төтенше жағдай мамандары жойқын жер сілкінісі болған жағдайда қалай әрекет ету керектігін пысықтады. Қалалық төтенше жағдайлар департаментіне шартты түрде қуаты 5 балдық жер сілкінісі болған жөнде хабарлама келіп түсті. Құтқарушылар жедел қимылдап 600-ден астам мектеп оқушыларын қауіпсіз жерге шығарып, зардап шеккендерге медициналық көмек көрсетілді. Қалада зілзала болған жағдайда баспанасы қалған адамдар үшін 351 қабылдау пункті жұмыс істейді. Бұл орындар халықты жинауға, тіркеуге, уақытша орналастыруға және зардап шеккендерді қажетті құзаттармен қамтамасыз ету үшін қажет. Бүгін практикалық жүзінде іс-шараға қатыстық жоғары деңгейде. Дегенмен де Түркістан қаласы жалпы 7 балдық жер сілкінісі қауіпті аймақта орналасқан. Сол себептен де қазіргі таңда сейсмологиялық станцияның ақпаратына сәйкес бізде қазір Түркістан қаласына қауіп төніп тұрған жоқ. Былтыр бірнеше мемлекетте жойқын зілзала болды. Жалпы жер сілкінсе толқын іргелес жатқан көрші елдерге де жететіні белгілі. Бұл енді табиғи апаттың болған жері мен табанына байланысты. Мәселен, Тәжікстандағы жер сілкінісінің дүмпуі Алматы мен Шымкент тұрғындарына да сезілген. Әріптесім Қалымқасын Санбай былтыр зілзаладан зардап шеккен елдерді еске түсірді. Өткен жылдың басы Түркия мен Сирия халқы үшін қиын болды. Екі елдің шекарасында жойқын зілзала орын алды. Түркияның орталығы мен оңтүстік шығысы қатты тербелді. 10 мыңдаған адам үйінді астында қалды. Түркияда 50.500 жан, Сирияда шамамен 8.5 мың адам қайтыс болды. Тіпті біздің елден арнайы тонналап көмек те жіберілді. Былтыр 90 айында Қытай халқы да зілзаладан зардап шекті. Екі аймағында жер сілкінісінен 100-ден астам адам қаза тапты. Дәл бір жыл бұрын Қытайдың солтүстік батысындағы Гансу аймағының Шишан аумағында магнитудасы 6.2 балл зілзала болған. Екі мың 23 жылдың қыркүйегінде Марокко халқы да жойқын зілзаладан қатты зардап шекті. Үйінді астында қалғандарды жұрт қолмен қазып шығарған. Қуатты жер сілкінісінен кейін Марокко тұрғындары үйлеріне кіруге қорқып қалған еді. Қаза болғандар саны 2800-ден асып, жарақат алғандар 2.5 мыңға жеткен. Ғалымдар мұны кейінгі 100 жылда болмаған ең ірі зілзалалардың бірі деп бағалаған. Бұл апат 100 мың баланың өміріне кесірін тигізді. Екі мың 23 жылдың наурыз айының 23 күні Тәжікстанда да жер сілкінді. Ол Алматы мен Шымкент қалаларына да сезілген. Үйлер мен қора қопсы қирады, жаралағандар жоқ. Тұрғындар сол түнді далада өткізген. Қырғызстанның Ыстықкөл облысында да жер сілкінді. Магнитудасы 3.5 болған жер сілкінісінен зардап шеккендер мен қираған нысандар жоқ. Жер сілкінісі жиі орын алатын жер Жапонияда да өткен жылы бірнеше рет зілзала болды. Өткен жылдың соңында Ауғанстанның батысында да жер сілкінісі болып, құрбандар саны 2000-нан асқан еді. Қаламқасын Санбай, Жолдызбек Ермұханов, Жібек жолы. Қазақ халқы жер сілкінісінің боларын байырғы заманда табиғаттағы түрлі құбылыстар арқылы дәл болжаған. Қорадағы төрт түліктің тыныс тіршілігін бақылап, ауа райын жорамалдаған халқымыз қауіп-қатерді жәндіктердің жаппай жер бетіне шығуынан да сезген. Ата-бабамыз табиғи апатты алдын ала анықтаудың тағы қандай жолдарын білген? Әріптесім толығырақ айтып берсін.
Зілзаланың жақындағанын жануарлардың қимыл қозғалысына қарап білуге болатынын Еуропа зерттеушілері осыдан бірнеше жыл бұрын дәлелдеген. Енді сейсмологтар жер қатпарларындағы өзгерістерді жан-жануарларды бақылау орталықтар арқылы болжап отырады. Жақында бұндай орталықтар елімізде де іске қосылды. На территории Мартинского прогностического полигона. Алматы облысының болжау полигонының аумағында жануарлар ұсталатын 5 биостационар бар. Оларды бақылау тәулік бойы жүргізеді. Әрі арнайы жабдықтармен автоматтандырылған аспаптарды қолдану арқылы жүзеге асырылады. Біздің басты міндетіміз жануарлардың мінез құлықтарын бақылау арқылы жер сілкінісі туралы болжам жасау. Ал тарихшылар ата-бабамыз табиғи апаттардың боларын заманауи техникасыз-ақ болжағанын айтады. Мәселен, жыландардың аязға қарамастан жер бетіне шығуын халқымыз жылан көшті деп атап, жер сілкінісі туралы алдын ала білген. Тышқандар жердің бетіне шығады. Мысық болса үйде тыным таппай, жаңағы басқа мінез көрсетеді. Есікке қарай жүгіріп болмаса сырмақтарды түтіп, адамның жең балағын тырмалап осындай әрекеттер көрсетеді. Арқар, киек, құлан сияқты аңдарда жер аударып кетеді. Жер аударып кетсе, не қатты қыс болады, не жер сілкінеді, әйтеу бір апат болады деп болжап, бұрынғы есепшілер, бұрынғы көнегіз қариялар болатын апаттың алдын ала ұқтырып отырған. Табиғаттың тілін түсінген халқымыз ауа райын жүгірген аңның ізінен, ұшқан құстың биіктігінен ғана емес, судың ағысынан да аңғарып отырған екен. Көшкін түсу мүмкін жер қозғалғаннан кейін. Анау судың ағысы өзгеріп кетуі мүмкін, топан су қаптап кетуі мүмкін. Сондықтан қайт дегенде, шама келсе жазықтарға қарай қоныс аударады. Біздің халықтар, енді көшпелі халықтар сол арқылы жердің сілкінісін мұлдар алдын ала болжап отырған. Ал бүгінде отандық сейсмологтар халық қазынасына айналған осындай тәсілді заманауи жағдайда пайдаланып келеді. Мәселен, жақында Алматы, Жамбыл, Жетісу және Шығыс Қазақстан облыстарында 5 цифрлық сейсмостанция орнатылды. Енді еліміздегі институтты сейсмикалық технологиялардың орталығына айналдыру жоспарланып отыр. Жанел Нұрболатқызы, Жандос Сұлтанғазы, Жібек жолы. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қаринның төрағалығымен мемлекеттік рәміздер мен ведомстволық және оларға теңестірілген өзге де наградалар геральдикасы мәселелері жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиында мемлекеттік рәміздерді насихаттау мен қолдану бағытында атқарған жұмыстардың жай-күйі талқыланды. Сондай қолданыстағы заңнамалық нормаларға сәйкестендіру үшін мемлекеттік органдардың кейбір ведомстволық наградаларына өзгеріс енгізу туралы ұсынысы тыңдалды. Сонымен қатар, кейбір мемлекеттік органдар ұсынған ведомстволық наградаларға қатысты ескертулер айтылды. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин өкілетті органға өңірлік нышандарды әзірлеу мен бекіту жүйесін ретке келтіріп, мемлекеттік рәміздердің қолданылуы мен насихатталуын одан әрі арттыруға бағытталған кешенді жоспар әзірлеп, оларды үкімет арқылы бекіту қажет екендігін атап өтті. Соңғы уақытта жекелеген азаматтар мен бірқатар қоғамдық ұйымдар тарапынан белгілі бір жаңа қоғамдық наградаларды тапсыру жағдайлары жиілеп кетті. Осындай тапсырылатын қоғамдық наградалар мемлекеттік наградалардың атын, кескінін, бейнесін қайталауда. Осындай жағдайларға да енді заңдық негізде тыйым салу керек. Былтыр елімізде 150 мыңнан астам автокөлік құрастырылды. Мамандар бұл отандық машина жасау өнеркәсібіндегі рекордты көрсеткіш дейді. Қазір Қазақстандық автомобильдерді көбейту үшін шет елдік инвесторлармен келіссөз жүргізілуде. Егер салаға құйылатын қаржы көбейсе, темір тұлпарлардың саны да сапасы да артпақ. Ат жауын тартып өскен қазақ халқы үшін темір тұлпар құрастыру еш қиын шаруа емес. Бұл тәмсілді отандық авто өндірушілер дәлелдеп үлгерген. Сапалы һәм қауіпсіз көлік құрастыру үшін машина жасау өнеркәсібі автоматтандырылған жүйеге көшті. Нәтижесі жаман емес. Қазір Қазақстанда жасалған көліктер көрші елдердің де нарығын шаулай бастады. Сәйкесінше көлік жасау өнеркәсібі экономикалық өсімге оң серпін беріп отыр. Былтыр біз үшін жемісті жыл болды. Авто өндірісте болмаған тарихи көрсеткішке жеттік. Бір жылда 150 мың көлік құрастыру арқылы шетелдік инвесторлардың да қызығушылығын ояттық. Сондай-ақ Қазақстандық авто өндірісті қаржыландырғысы келетіндер біздің өнімнің болашағы бар деп отыр.
Айтпақшы, оңтүсі кореялық Kia компаниясының біздің елдегі жаңа кәсіпорны жақын арада іске қосылмақ. Зауыттағы инженерлік жүйе толықтай автоматтандырылған. Кәсіпорынға кәрістерден құйылған инвестиция 250 миллион доллар. Айта кетейік, былтыр бұл маркадағы көліктердің Қазақстанда 25495 данасы сатылған. 1970 году то автопром 40 жыл бұрын Кореяда көлік құрастыруды қолға алған. Ол кезде немістердің автомаркалары кең танымал еді. Кейіннен кәрістер өз өнімдерін ойлап тапты. Осылайша нарықта сұранысқа ие көліктерді шығара бастады. Біз жақын арада отандық марка жасап шығара алмауымыз мүмкін, бірақ көлік құрастыру арқылы да алпауыт өндіруші елдермен тереземіз тең түсетін анық. 2026 жылы отандық темір тұлпарлардың саны 400-ге көбейеді деген болжам бар. Бұл Қазақстанда жылына 500 мың көлік құрастырылады деген сөз. Сондықтан алдағы уақытта біздің елде танымал автомаркалардың кәсіпорындары ашылуы мүмкін. Алтынбек Амит, Жібек Шола. Құрметті көрермен, хабарымыз осымен тәмәм. Әрі қарай Ғазиз Әбішев пен Фокус внимание бағдарламасын қараңыздар. Ғазиз, қайырлы кеш, сөз сізге өзіңізде. Кеш жарық, это Фокус внимание. Начинаем.